Бастық бұратқарына өжімісін жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Елде кешелі бірі коронавирустан 15, ал пневмониядан 5 адам көз жұмды. Қазір емханада жатқан 330-дан аса науқастың жағдайы ауыр, 66 өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте тағы 554 адам індетілмегін елінді. Көбі теріскейде тіркелген. Қарағанды облысында 95, солтүстік Қазақстанда 74 және Қостанай өңірінде 70 адамнан ауру белгілері анықталды. Елде бүгінге дейін 8 миллион 286 аса адам вакцинаның екі бірдей дозасын салдырған. Былтыр Қостанайда жаңадан салынған бюджеттік үйлердің шаршы метрі 160 мың тенге болса, биыл 200 мың тенгеге көтерілді. Ал коммерциялық баспаналардың шаршы метрі 300 мың тенгеге жетті. Бағаның шарықтауына құрылыс материалдарының қымбаттауы себеп дейді мамандар. Бірақ соған қарамастан өңірде құрылыс қарқыны жоғары. Биыл облыста 450 мың шаршы метр тұрғын үй тапсыру көзделіп отыр. Бұл өткен жылға қарағанда 25%-ке көп. Аймақта жыл аяғына дейін шамамен 4 мың отбасы баспаналы болады. Келер жылы құрылыс көрсеткішін 10%-ке өсіру мақсаты тұр. Баға жайына келетін болсақ, биылғы жоба бойынша салынған үйлердің құны өзгерсіз қалады. Алдағы жылға жоспарланған баспаналардың шаршы метрі қаншыға шығатындығы жобаларды сараптау қорытындысында белгілі болмақ. Бірақ байқауымызша баға тағы қымбаттауы мүмкін. Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласында әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлерге автоматтандырылған жылу қондырғылары орнатылуда. Енді құрылғы арқылы қақаған аязда жылу мөлшері азаймай пәтерлерге тоқтаусыз беріледі. Жалпы жылу жүйесін жөндеуге жергілікті бюджеттен 90 миллион теңге бөлінген. Батшайы Толтырба өркен шағын аудандағы үйлердің пәтер иелер кооперативін басқарады. Жылу мен судың әр үйге кедергісіз келуі оның басты жауапкершілігінде. Сондықтан автоматты қондырғы орнатылатына бірінші болып қуанған. Себебі бұрын тұрғындардан шағым жиі түсетін көрінеді. Жылу күшті бұрынғыдан. Бұрын деген жай еріп тұратын еді ғой. Қазір қатты қызып тұр. Есіле қысып алған жағдайда міне тұрғындардың бәрі жалғыз жасайтын еді. Жалғыз жоқ. Тұрғындарында жылу болмаса, мен деген уже заявка беру отырамын. Бүгін мына 53-ші домда жылуым жоқ деп. Автоматты жылу қондырғылары бірінші қаланың шетінде орналасқан үйлерге қойылып жатыр. Себебі жылу дұрыс жетпейді. Тұрғындардың да айтары осы. Әр подъезде бірдеңе болса, порыв болады. Сосын қайтан ремонт істейді, 2-3 күннен кейін қайтан отопление береді. 3 комнатада тұрамын, 3 комната, үшеуінде де отопление бәрінде бар. Үйіміз қазір жақсы, жылы. Ризамыз. Жаңаөзен қаласы бойынша осы уақытқа дейін балабақшалар мен мектептерге және 47 үйге автоматты қондырғы орнатылған. Жүйенің тиімділігі сол, ауа райына қарамастан жылуды өзі реттейді. Арнайы датчиктер арқылы қысымды бір қалып ұстайды. Әрі тұрғындар шығын азаяды. Аппараттың бұл пайдасы керек жылуын алады, сол жылуды циркуляциямен айналдырып алып келіп, ешқандай басқа жерін соғыруы басқа мақсат болмайды. Енді қаланың шаңырақ және шоғыл шауын аудандарында жылу шоғыл шауын және өркен шауын аудандарына жылу құбырларын ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 100% жылу құбырлары ауыстырылды. Оның барлығы болашақта жылу астыңғы жертөледе шыбын шіркейдің болмауына және астында су кетпеуіне жылуды тұрғындардың жақсы алуына өте байланысты болады. Алдағы уақытта қаланың 4-ші және 5-ші шағын аудандарындағы тағы 40 үйге термоқондырғы орнатылмақ. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 90 миллион теңге бөлінген. Әйгерім Ашықбаева, Ринат Дүйсенов, Хабар 24, Маңғыстау облысынан. Қазақстан президентінің халықаралық ынтымақтастық жөніндегі арнайы өкілі Ержан Қазыханов ақш астанасындағы жұмыс сапары аясында бірқатар екіжақты кездесулерге қатысты. Олардың қатарында ақш конгресі өкілдері палатасының мүшесі, Америка президентінің және мемлекеттік хатшының арнайы көмекшілері мен сауда палатасының вице-президенті де бар. Қос елдің қарым-қатынасын нығайтуға бағытталған басқосуда Қазақстан ақш арасындағы экономикалық серіктестікті арттыру, инвестиция тартудың тетіктерін талқылау мен қауіпсіздік мәселелеріне қатысты бірқатар келісімге қол жеткізілді. Вашингтон қаласында өткен екі жақты кездесулер Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Ең алдымен Қазақстанды айтулы мерекемен құттықтағым келеді. Сонымен қатар ақштың сауда палатасы қазақстандық және америкалық бизнес ортаның қалыптасуына ерекше үлес қосқан атап өткім келеді.
тіпті пандемиядағы қиыншылықтарға қарамастан, екел арасындағы экономикалық байланыс оң нәтиже көрсетіп келді. Жалпы қазіргі жаһандық экономика өзгеріп, әр тараптанып жатыр және бүгінгі кездесуде сол өзгерістерге бейімделіп, өзге де салалар бойынша жұмыс істеудің жолдары талқыланды. Қазіргі кезде қазақстандық және америкалық бизнес өкілдеріне жұмыс істеуге толықтай мүмкіндіктер бар және болашақта серіктестігімізді дамыта түспекпіз. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған дәстүрлі айдарымызды жалғастырамыз. Бүгін 2010-шы, 11-ші және 2012-ші жылдары елде болған елеулі оқиғаларға көз жүгіртеміз. 2010 жылы Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті. Беделі жағынан Біріккен ұлттар ұйымынан кейінгі орында тұрған бірлестікке ТМД мен Орталық Азия аумағында алғаш рет Қазақстан басшылық жасады. Осылайша Еуропаның төріндегі 56 мемлекетке төбе би болып төрелік айтты. 11 жылдан бері бас қоспаған ұйым мүшелерін елордаға жинап Астана саммитін өткізді. Оған әлемнің 75 елінен 5000-нан астам қонақ шақырылды. Нәтижесінде Астана декларациясы қабылданды. Құжат аясында ұйымның барлық нормалары, қағидалары мен міндеттері көрсетіліп, оның ауқымы мен аумағы кеңейтіліп қайта қуатталды. 2011 жылы тәуелсіз Қазақстан өз тарихында алғаш рет 7-ші қысқы Азия ойындарын қабылдады. Айтулы дода қаңтар мен ақпан аралығында Астана мен Алматы қалаларында өтті. 4 жылдықтың жарысына 27 елден 1000-нан астам спортшы қатысты. Сол жылы спортшыларымыз өте жақсы өнер көрсетіп, 32 алтын, 21 күміс, 17 қола жүлде жеңіп алып, командалық есепте 1-ші орын иеленді. Бұған қоса Қазақстан құрамасы алтын жүлде саны бойынша қысқы Азия ойындарының рекордын жаңартты. 2012 жылы 22 қарашада Экспо халықаралық көрмесін Астанада өткізу туралы шешім қабылданды. Парижде халықаралық көрме бюросының бас ассамблеясында өткен жиында 161 мемлекеттің мүшесі жасырын дауыс берді. Нәтижесінде 103 елдің мүшесі 2017 жылы өтетін әлемдік көрмені Қазақстан өз деңгейінде ұйымдастыратынына сенім артып, Астананы қолдады. Сол жылы ел спортшылары да 4 жылдықтың додасында тәуір нәтиже көрсетті. Тұманды Альбионда өткен тартыста спортшылар 7 алтын, 1 күміз, 5 қола жүлдені жеңіп алып, жалпы командалық есепте 12-ші орынға көтерілді. Ұлттық құрама бұрын соңды мұндай нәтижеге қол жеткізбеген еді. Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодар облысының Май ауданында 5 миллион теңге грант ұтып алған ауыл тұрғыны шағын трактор құрастырып жатыр. Кішігірім ауыл шаруашылығы техникасына жергілікті шаруа қожалықтары қызығушылық танытқан. Еліміздің басқа өңірлерінен де тапсырыс берушілер табылып жатыр. Әмбебап техниканың бағасы арзан болғанымен атқаратын қызметі орасан зор көрінеді. Тірлігі таусылмайтын ауыл өмір үшін шағын техниканың алар орны ерекше. Шөп жинап, ауланың қарын күреуге, қора тазалауға өте ыңғайлы. Келешектегі жоспар бойынша біз енді мототрактор шығарайық деп жатырмыз. Ол енді жеке меншіктерге, кішкентай ауласы бар адамдарға керекті мототрактор. Себебі ол мототрактормен, мысалы айтқанда, жер жыртуға болады, культивация жасауға болады, картошка салып, картошка жинауға болады. Айта берсе, шағын трактордың атқаратын қызметі өте көп. Жоба авторы Ерлік Тайшыбаев қолдан құрастырған техниканы патенттеп үлгірмепті. Сондықтан өндірістік жолға қою әлі ертерек. Бірақ ауылдағы әрбір үйде осындай көмекші болуы керек деп есептейді ол. Оның үстіне шағын трактор сатып алғысы келетін шаруалар өзге өңірлерден де хабарласқан. Біз енді мониторинг жасадық сұраныс бойынша. Негізі сұраныс осы ауыл шаруашылыққа крестьяндарға осы мини-трактор қажеті бар. Себебі көп жақтан звондап отыр Қазақстан бойынша. 30-40-тай звоноктар түсті. Енді келгісі келеді. Оңтүстік өңірінен Чимкенттен, Түркістаннан келеміз деп атқандар бар. Трактор құрастыруға қажетті қосалқы бөлшектер Ресейден алынады. Бір бөлігі облыс орталығынан жеткізіледі. Бүгінгі таңда жеке кәсіпкер 4 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бизнес жол картасы 20-25 бағдарламасы арқылы аудан бойынша 2 кәсіпкеріміз жаңағыдай өзінің гранттарын алды. Бұл грант дегеніміз жаңа бизнес идеяларға беріледі. Оның бір енді мүшеде тұрғанымыз ИП Димаш. Бұл жаңағыдай шағын трактор шығару, мини трактор дейді. Бұл кісі 5 миллион теңге грантын алды. Дәл осындай грантқа ие болған Май ауданының тағы бір тұрғыны әлеуметтік асхана мен мүмкіндігі шектеулі балалар үшін ойын алаңын ашыпты. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар облысынан.
Соңғы ақпарат. Рождество дүбірі енді Лондондағы ботаникалық бақта да сезілет. Мереке қарсаңында корольдік бақарны безендіріліп, жарқын кейіпке енді. Үш шақырымдық жол жарықтандырылып, оның бойына 14 инсталляция мен үш жарық шоу орнатылды. Мамандардың айтуынша, баққа басаяғы 3000-нан астам шам пайдаланылған. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылып олсын.